Кеселді кен орнында жұқтырдық. Жұмыста сырқаттанып қалған бір топ мұнайшы Бузачи Оперейтинг ЛТД басшылығына наразы. Сөздерінше жұмыс беруші коронавирус жұқтырғандарды үйіне қайтаруға бел буған. Балашағамызға жұқтыртамыз, әкешемізге болмаса тағы ағай тума кетеді бұл. Қазір барғанның өзінде бәріміз түсіп, 95 адам, 95 түрлі таксиге отырамыз, автобусқа отырамыз, жолда магазинге су аламыз, сок аламыз. Осылайша дертті жұқтырғандар үйіне қайтудан бас тартуда. Ал кәсіпорын басшылығы болса, ешқандай медициналық көмек көрсете алмаймыз. Тек қалатын болсаңдар, спорт залға жайғастырып, күнделікті тамақтарынды ғана береміз аламыз депті. Басшылықтан күдерін үзген кеншілер кімнен көмек сұрарын білмей, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтан қол ұшын созуды сұрайды. Ал біз Маңғыстау облысының әкімдігіне хабарласып едік, қазір кәсіпорын жетекшілерімен келіссөздер жүргізіліп жатқанын айтты.